Оңтүстік Корея мен АҚШ жыл сайынғы бірлескен әскери жаттығуларды сәуірдің бірінде қайта бастауға уағдаласты. Бұл турасында Корея Республикасының ішкі істер министрлігі мәлімдеп отыр. Тараптар ауқымды соғыс ойындарын Пхенчхандағы олимпиадалық және параолимпиадалық ойындарға байланысты тоқтатқан болатын. Маневрлер бұрынғыдай Корея Халықтық Демократиялық Республикасы жағалауына жақын жерде өтеді. Сондықтан солтүстік Корея армиясына олардың ұйымдастырылатын мерзімі жайында ескерту жіберілген. Алдағы жаттығуларға 17 000 америкалық және 300 000-дай кореялық сарбаз қатысады.